Қайырлы күн, MG-лар! Йо, ұятсыз, не ұйқы, не ұйқы, е, қар түсіп, Алматыға таудың бөктеріне. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік, әрдайым күліп жүріңіздер, жадырап, жайнап жүріңіздер. 400 метров поверните направо. Бір-бірімізді түсіріп, бірімізді белгілеп, өзіміздің суретімізді саламыз. Жарайды. Мен ақтап отқаным, мен артта отқаным, сенен көріп аламыз. Все, все. Мен алдан отырып, сен арт жақты салып жатырмын сені. Эй, бері қара, бұл қап-қара Шымкент, көшедегі шара бара бәріге жетеді, бізді шеттетеді, как будто шетелде. Бір-бірімізді сториске түсіреміз де, бір-бірімізді белгілеп, өзіміздің 400 метров қоя қойшы. поверните направо. Қоя қойшы, Елена. Бір-бірімізді түсіріп, бірімізді белгілеп, өзіміздің сторисімізді саламыз, ә? Сен не ақтап отқаның, мен артта отқаным, сенен көріп аламыз, ә? Коланың зиян екенін білеміз, ішеміз. Темекінің зиян екенін білеміз, шегеміз. Махаббаттың зиян екенін білеміз, жүреміз. Ох, бля. Де қалып кететін подругаң. Қай, не істеп жатсың? Жаңа Макс құсқан ғой, соны жуып жатырмын. Че там, не істеп тұрсың? Тоқтамайсың ба? Мә, ұйықтайтын жер жоқ қой, екен. Ішсең. Мә, Макс қолында жұмыста көне. Қытығым бар, темір жынтыға. Мағрипа балдар машиналар дейді, апарып тастайық па? А, жүр, мен 2 күнге сұранып келдім ғой үйден. И вечер бір күн ғой. Похуй, мен 2 күн бола беремін сияқты. Мадина, бүгінгі туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Не дейміз енді, мына Ерланға ертерек байға тиіп ал. Әйтпесе өзім тиіп аламын. Тиіп алайын ба? Айбек, нормально арақтарың жоқ па? Су сияқты кетіп жатыр ғой мынау. Айбек, мойныма дем алмашы. Мына бала маған сұрақ қояды. Батыл, шыншыл. Батылмын. Манастың бетін сүйемін. Сүйгізбей қойды. Сенің құрбың не? Қалған родной. Осы үй, мына жақта балкон. Ей? Ама? Жындысың ба? Отан, брат. Ей? Жа, тамақ төгіп тастаған ғой, бітеліп қалды мына. Жындысың ба, оны ішеміз деп жасадық қой. А, ішпедіңдер ма не әлі? Телефонымды берші. Мынау кодқа түсіп қалды. Жындысың ба? Че там, не алдың не? Мынау бір нәрсе кіріп кетті. Ой, бля, берші. Е, жындысың ба? Айырдың ғой ананы. Ішін көрген ғой, не бар деп. Не дәрі? Андай екі қабат әйелдер ішетін ба, сондай дәрі ғой. Екеуін ішіп қойдым. Жындысың ба сен? Витамин екен деп қалдым. Киіп көрсем бола ма? Ки, ки, кисе. Е, рахмет. Не істедің ананы? Тез ұтылып қалды. Роднойдан жерін үріндеп алдым да қайтадан орнына сала алмай қалдым. Қуасың ба, ол орында тұрса да үрленеді ғой. Ей! Бала, ассалаумағалейкум аға. Жақсысың ба? Ойбай аға. Жақсы аға, өзіңіз қалайсыз аға? Жылқы деп айтатын бар ма? Бар ғой, ойбай аға. Қолым ауырып кетті. Көрсетсе, көрсетсе. Е, аға, сізге көкпардың жылқылары керек қой, ә? Ей, біліп тұрсың ғой, аузынан тебетін жылқы керек болып тұр ғой. Болды ғой, аға, как раз біз Дубайдан арабский жылқылар әкеліп жатырық та, кальян шегіп отыр ана жақта. Қойшы. А, бірақ ондай не аласың оларды? Дыхалкалар өшіп қалды. Болмаса бізде Австралиядан алып келген жылқылар бар. Мындай жерлерінде қалталар бар. Кенгуру сияқты. Жүрсе көрсет. Көрсет, дерзкий жылқылар бар да. Мына жүгеннен ұстайсыз, Porsche Panamera. Кете бересіз. Қалтаңызда телефон бар ма? Осы жылқыны алса, мынау екі көкпарды болып сырттары кішкене сырылып қалды да. Ана жерде Талғат деген бала бар, полирок көріп береді. Егер сен маған мінген екен, жалғыз өзіммен өзім әңгіме айтамын деп жатырсың. Мына сөйлейді ғой, білесің бе? Қумашы. Е, мына сөйлейді. Мен ал. Әне! Қойшы. Көрініп те. Мен алсай, әне көрініп. Кім? Мен алсай. Дың әңгімесі. Көрінбейсің ғой. Ой, көрінбегенде кеше Австралияға барып қайтқанмын ғой. Кенгурының баласы қалтасынан түсіп қалыпты. Соны салып келдім бар. Оңай емес, оңай. Өзің не алдың? Сол үйде Роналдоны күтіп отырмын. Кеше балам FIFA ойнап дұрыс теппейді дейді. Ей, өзіне айтсаң, ол Роналдоны дедім, шақырып бер дейді. Жаңа шақырған том ғой сол. Мәке, А? мынау тауды бар ғой, чуть-чуть бері қарай жақындатып алсақ, сабыра жасап ақша шығарып, кейін шығарып, иә? Сөйтейікші. А то ана чуть-чуть алыстырып алсақ. Мына танкім тұр ғой, танкім сол жерге дәл. Танк алдың ба не? Иә, ана кеше балам GTA ойнап танк әпер деп алғам ғой. Ана басын бүйтіп шетке бұра саламыз, сонда үйлерің ыстық емес па? Жоқ, кеше Антарктидадан мұз алдыртқан пингвиндермен бірге залға қойып қойдық та, залға кіріп шығып жүр. Артық охранник жоқ па еді? Неғылды? Бля, анау балама автомат алып берген ғой. PUBG көріп тастап, ана охран, 4 охранник атып тастаған ғой басынан. Басына керек еді. Баш, ұшатын ит сатып алдым ғой. Қойшы, сілей енді мына. Ой, рас, сенбейсің бе? Қайсы көз? Мына мына. Ұшып кетті ғой. Түсініксіз жағдай. Жаным, саған мен бір нәрсе айтуым керек. Мен негізі бірінші әйелім бар, бала шағам бар. Онда мен де саған шынымды айтайын. Мен негізі еркекпін, бұның бәрі парик. Сені осы уақытқа дейін алдап. Бұл да сенің әкең деп. Человек-паук емессің. Жоқ. Негізі мен ақтөспін. Жігіттер, мен негізі терпиламын, соны айтайын. Жігіттер, мен негізі оператор. Аузыңды жап. Негізі көтіңді. Жағдай болып қалса. Соңғы сөзіңді айт. Мені өлтірмеңіздерші, өтінемін сіздерден. Ырымшыл. Соңғы сөзіңді айт. Екінші бетімнен ұр, бақытсыз болып қалам. Сенің подругаң. Соңғы сөзіңді айт. Қызға қол көтеруге болмайды вообще-то. Аяқпен ше. Я, главный, қол көтерме. Мал. Соңғы сөзіңді айт. Айт деймін. Айт деймін. Мафия ойнақ болған. Соңғы сөзіңді айт. Менің ойымша, мафия Зарина сияқты. Ей! Невидимка. Соңғы сөзіңді айт. Боксер. Соңғы сөзіңді айт. Ертең мен мұғалім болсам. Ағай, сабақ басталып кетті. Орындарыңа отырыңдар. Так, числон жазыңдар. Бүгін қазанның асты күйі. Қазақ тілінде неше септік бар? 7 септік бар. Жоқ, жоқ, 8 септік бар екен. 8-шісі қандай? Антисептік. Ертең сабақтарың оқымасаңдар базарда тиктокер болып кетесіңдер. Ой, тиктокер болғым келмейді. Оқы онда сабағыңды. Бізге де айтсаңдаршы, күлейік та. Ағай, да еңкейдіңіз ғой, бұтыңыз жыртылып қалған ғой сіздің. Кәні? Кім класста темекі шегіп жүрген? А? Манас қой, ағай. Манас! Бір штук темекі бар ма? Ағай, сіз мектеп кезінде физикадан 3-ке шыққан екенсіз ғой, қалай мұғалім болып жүрсіз? Ты на физику не смотри, я духом сильный. Мұндай жағдай болып қалса. Қорқақ. Кет. Отморозок. Квартира негесі? Е, сен біздің үйде тұрып жатсың ба не? Давай квартираның ақшасын төлеп, коммуналка, мынау, мынау, короче, мынау спальный. Парикмахер. Өлі, шаш деген кәдімгі өсіп кетіп қапты ғой, масқара. Екі жан сіздің жаңа полбокс қылып алып берейін, иә? Келіңіз, отырыңыз, бір шашыңызды жуып алайық, шампуньмен әбден сықылап. Күйеу бала. О, сәлеметсіз бе, енешке, қалайсыз, жағдайыңыз қалай, жақсы? Мейірімді. Өлі, анау жерге өйтіп жорғаламаса, анау салқын тиеді, полдан ыза деген жаман газ, қуыңа салқын тисе, сосын жүресің. Бойдақ. Білгеш родной. Болмайды да үйлен. Құлайды ертең 1-2 жылда. Кім қалаған мынаны? Біреуін кіргізіп, біреуін шығарып. Братандар қалаған ғой, братандар. Е, шақырмайсыңдар ма? Бір ауыз айтсаңдар көріп береміз ғой. Не мынау? Европейский стиль ғой, братан. Біздің ауылға не европейский стиль? О, Оу. Құр кетіп тұр, мынандай ағаш тауып берші. Әперші ананы. Қайсысында, братан? О, жатыр ғой жылтырап. Өзің де ашып барса, үш бұрыш. Үш бұрыш жылтырап жатқан ба? Тас ше, тас жатыр ғой анау. Е, мынаны шегемен ұрып жібергенсіңдер ма? Енді басқа немен ұрасың, братан? Қалың шегемен ұру керек та. Қанша болды сылак? 100 теңгені алдық қой штугін. Жынсыңдар ма? Е, таныс бар еді, 40 теңгеден алып беретін едім. Е, мынаның бәрін бұрыштарын қисық қисық қылмай Маратқа шығартпайсыңдар ма? Марат шығарды ғой сол, братан. Қойшы. Иә? Ішіп келіп шығарды ма? Жоқ, жоқ, сап сау. Маратқа не болған же? Пластик терезе қояйын деп жатыр. Болмайды. Ертең жаңбыр жауады да ескіріп шіріп кетеді ғой, білесің бе? Қойшы. Ағаш терезе қойсақ ше? Болмайды, ағашың да құрып кетеді ертең шіріп. Не істейміз сонда? Тұра берсін өйстіп ашық болып. Бір жаппа ма жоғары жағы? Иә, иә, бір жаппа ғой. Теріс дегенсіңдер, ұшып кетеді ғой ертең. Қойшы. Сәл жел болса болды, ұшып кетеді. Сұрамайсыңдар ма? Енді не істейміз?